Аманат партиясы облыстық филиалының жанынан кітап аманат орталығы ашылды. Мұнда ұлттық, әдеби және мәдени бағыттағы 400-ден астам кітап қойылған. Оларды арзан бағаға сатып алуға және осы жерде оқуға болады. Бұл жоба Қазақстандағы қазіргі заман авторларының шығармаларын ғана емес, жалпы одандық әдебиетімізді ілгерілетуге бағытталған. Тарихыңды танып білгін келсегер, кітап қолын өшірмегін ағайын. Тамаша бір қызық қазір күйдемін. Ол білімді, кітапты көп сүйгенім, кітап оқу, өнер емес білгенге шеберлігі оны ұғыну түйеді. Арты ғылым кітапта ерінбей оқып көруге. Партия бастамасымен ашылған орталықта кітаптар сатылып қана қоймай, авторлар мен баспагерлердің қатысуымен түрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Жаңа басылымдардың таныстырылымы мен талқылауларда осы жерде өтеді. Игі шараға арнайы қонақ ретінде келген мәжіліс депутаты Наталья Дементьева әбден күреуге түскен кітап оқумен оны тарату ісінің қайта қолға алынғанына, бұл іске партия бастамашыл болғанына қуанышты екенін жеткізді. Жасыратын ештене жоқ. Бүгінгі жастарымыз көп енді кітап оқымайды, өйткені біз қазір ғалым тор кезінде өмір сүріп жатырмыз. Және де балаларымыздың енді сана сезімі, жалпы санасы енді клиповый деп айтып отырмыз. Яғни ұзақ уақыт бойы кітап оқумен айналыспай отыр. Өйткені уақыт алатын дүние бұл. Менің ойымша осындай сияқты жоба біздің жастарымыздың кітап оқуға деген ынтасын, кітап оқуға деген сүйіспеншілігін, қызығушылығын артатын құбылыс болады деп ойлаймыз, деп сенеміз. Мен өз басым мұғалім ретінде осындай кітап аманат атты жобасына барлық жастарды қатысуға шақырамын. Мұнда кітап сөрелерінен оқырмандардың талғамына қарай 400-ден астам түрлі жанрдағы еңбекті табуға болады. Орталықтың ашылуына жергілікті жазушылар да, оқырмандар да ризашылықтарын жеткізуде. Уәлиханов университетінің студенттері бүгін осы аманат партиясына өзіміздің комиксімізді сыйлағымыз келіп отыр. Бұл комикс бізде Шоқан Уәлихановтың жайлы, өмірі жайлы. Бұл комиксте біздер өзіміздің түлегіміз сол Шоқан Уәлихановтың өміріне түсіп кетеді. Сол қызықты фэнтези жанрындағы жаңа комикс үш тілде және де Комик-Кон Астана 2023 жылғы халықаралық конкурста осы комиксті таныстырған болатынбыз. Және де осы кітапты, біз комиксті Аманат партиясының кітапханасына тапсыруға сыйлауға келдік. Студенттер өз комикстарын партия кітапханасына тапсырса, университет профессоры Жабал Ерғалиев өзінің кітаптарын сыйға тартты. Енді мен өзімнің кітаптарым. Кітапханасында болсын, элементал, қорғалдың, сөзі халықтың көзіндегін бір кітап. Қалғыдан кейін, ауыл партиясы. Алтын тұғыр конкурсын өткізді, мен осы кітаптың, осы конкурстың комиссиясының председателі шығармалар, соның кітабын ала кетті, но енді былтырғы шыққан мен кітабым, соны қабыл алыңыздар. Бүгін әйелдер қанатының алғашқы отырысы өтті. Облыстық филиалдың атқарушы хатшысы Берген Беспаринов әйелдердің қоғамдағы рөлін, олардың өңірдің дамуына және қоғамды нығайтуға қосқан үлестерін атап өтті. Ақмола облыстық мәслихатының депутаты Айнагүл Балташева әйелдер қанатының кеңесшісі болып сайланды. Шарада жобаның негізгі бағыттары, елімізде әйелдерге қатысты қолға алынған бастамалар таныстырылды. Созданная женщина – это успешная нация. Саналы әйел табысты ұлт. Мұндай шаралардың ұйымдастырылуы, осындай ұйымдардың құрылуы өте маңызды. Нәзік жандылар еліміздің болашағына, балалардың болашағына бейжай қарамайды. Әйелдер қанатында көптеген бағыттар қамтылатынына сенімдімін. Бұл ұйымда қабылданған әрбір шешім біздің облыс тарихында үлкен рөл атқарады деп ойлаймын. Мы сегодня только открываемся, но в преддверии этого мы почему об этом долго думали? Бұл ұйымды ашып, бірігіп жұмыс істеуіміз керек деп ұзақ уақыт ойландық. Бұрын кәсіпкер әйелдер, мұғалімдер бөлек жұмыс істеген болса, енді бірігіп алдымызға қойған барлық мәселелерді шешетін боламыз. Бұл нәзік жандылардың әл-ауқатын жақсарту, ана мен баланы қорғау, өмірлік қиын жағдайға тап болған әйелдерге жәрдемдесу. Әйелдер қанатының жұмысы бірқатар оң нәтиже бермек. Енді қандай нәтижелерді күтеміз деген сұрақ тұруы мүмкін. Бірінші, әйелдер қанатын құру және оған жүктелген міндеттерді жүзеге асыру, партия қызметінің барлық деңгейінде әйелдердің тең дәрежеде қатысуын
қамтамасыз ететін саяси күш ретінде жариялауға мүмкіндік береді. Екіншісі, партияның формальды құрылымдарының бір бөлігі ретінде әйелдер қанаты ресми мәртебе алады, және әйелдерді партияның гендерлік саясатын қалыптастыруға, және осы бағыттағы оң өзгерістерді бастауға септігін тигізеді. Жаңа құрылған әйелдер қанаты отбасылық және тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға жәрдемдесіп, отбасы құндылықтарын дәріптейді. Кәсіпкер әйелдерге қолдау көрсетіп, нәзік жандылардың ғылыммен айналысуына жәрдемдеседі. Самал Сқақова, Павел Соловьев, арнайы репортаж.